Сәлем, сендермен Кони Стади. Бұл менің бірінші подкастым. Ұзақ уақыт бойы жоғалып кеткенім үшін кешірім сұраймын. Ұзақ үзілістен кейін қайта оралдым және де жаңа форматта оралдым. Енді менің влогтарымда осындай артында сөйлеп тұратын подкаст форматы қосылатын болады. Сендерге ұнайды деген ойдамын. Мен жай ғана влогтарды көрсетіп қана қоймай, бір ақпарат бергім келеді. Және де мен көбінесе осы аптам немесе ай қалай өткенімінде қандай сезімдер болғанын айтамын. Болмаса бір тақырыпта алып соны талдайтын боламыз. Өз ойларыммен бөлісемін және де бұл сендерге қатты қызық деп ойлаймын. Негізі мен осы соңғы күндері, соңғы бір аптаның ішінде немесе бір айдың ішінде білмеймін, подкасттарға қатты қызығушылығым басталды. Жиі тыңдауды әдетке айналдырдым, сол үшін де оларды көп тыңдай бергендіктен менің де дәл осындай форматты ұсынғым келді. Және де сендерге ұнайды деген ойдамын. Білмеймін, бұл сөзді қанша рет айтып жатырмын, мен де, яғни осындай бір дикторлық қабілеттерім нашар шығар, сонда да мен дәл осылай сөйлеу арқылы бір жағынан жаттықым келеді. Бірақтан көпсі айтып жатады, сенің сөйлеуің сүйкімді, жағымды, нәзік деп сондай пікірлеріңе көп рахмет. Және де осы видеоның астындағы пікірде қандай тақырып қозғалғанын қалайсыңдар, соларды жазыңдар. Я болмаса, сені соңғы кездер қандай ойлар мазалап жүр, соны ғана жазып кет, ол жақсы болсын, жаман болсын, мен... сол ойларды өз көз қарасым бойынша сендермен бірге талдайтын боламын. Негізінен маған подкаст деген бұрын ұнамайтын, жалпы подкаст емес, жалпы сөйлеу, психология, біреудің ойын айтып, елмаса жеткізу, оны тыңдау маған мүлде ұнамайтын. Жалпы подкастқа қалай келдім деген сұраққа жауап берейінші. Бір күні менде орыс тілінен ораторлық сөйлеуге еркін тақырыпта дайындау керек болды. Және де мен оған нақты бір тақырып таңдай алмай отырдым. Сол кезде білмеймін қалай тапқанымды, Маулиданың подкасттарына кіріп кетіппін. Және де соның 3-4-еуін қарап тастағанмын, кіріп кеткенмін. Қатты ұнап жатыр оның айтқан сөздері, айтқан ойлары, жеткізуі. Барлығы маған ұнап жатыр, сондай жайлы болды. Бір жағынан мен соның ішінен ойларымды қазбалай отырып, жаңағы ораторлық сөйлеуге тақырып тауып алдым. Бір жағынан сондай қызық болды, одан кейін мен оның барлық бөлімдерін қарап шықтым, оның подкастарының, және де басқа адамдардың да подкастарын тыңдай бастадым, себебі сондай маған қатты қызық болды, және де әр кімнің подкастын тыңдай бастаған кезде олардың өз ойларын жеткізуінің әртүрлі екенін түсіндім, және де соған қарай енді менде өзімнің подкастарымның форматын ұйымдастыратын боламын. Бүгін негізі барлығы еркін болып жатыр, және де шамалы кіріспе секілді болып жатыр. Сендерге жалпы осы подкаст туралы өз ойларымды айтқым келді. Бәріне сәлем, сендермен Кони Стади. Мен қазір универдемін. Дәл қазір маған осындай зат алған болатын, соны әкеліп берді. Мұның ішінде әшекелер, қазір бірге ашып көретін боламыз. Маған әшекелер қатты ұнайды, сол үшін бұл мен үшін сондай бағалы, күшті, мені қатты қуантатын зат. Қазір бірге ашамыз. Мен мұны қалай ашатынымды білмей тұрмын, деп осындай секундалы орап қойған, мұны ашу қиын. Вау, открытка берді. Ішінде сақина. Бұның ішінде бір нәрсе жазылған шығар деп ойласам, мұның ішінде сақиналарды өзі салып берді. Сосын арт жағындағы ғажайып әшекелер деп тұр, менің осыны алған жерім.
инстаграмның ссылкасын қалдыратын боламын. Вау! Маған қатты ұнайтын зат ол. Бұл шолпы деп аталатын зат, шашқа тағатын. Мен мұны қалай тағатын білмеймін, сосын тағып міндетті түрде көрсетем. Так. Осылай тағаным. Мен соңғы нәрсе ол сырға. Мен мұны басқаша елестеттім. Вау! Қазақы стильдегі осындай сырғалар. Мұнар шолпыны мен жиі таққым келеді. Сондай күшті секілді шашыма тағы болып. Мен мұнда сақиналарды алмаппын ғой. Вот. Ақ түрін алдым. Өстіп күліп қарады. Қат қуаныштымын осындай сыйлықтар алғаным үшін. Арасында өз-өзіңді осылай қуантып тұру қажет. Бұндай әшекелердің бір қатты маңыз болмаса да көңіл кесілайды. Сол үшін мен мұны алайын дедім маған қатынан. Және де осы көңіл кейім көтеріліп отырмын. Егер қайдан алғанымды білгілерін келсе, ссылкаға өтсендер болады. Сол жерден барығын білесіндер. Бастысы барлығы қолдан жасалған. Қазақи стильдегі әшекелерді осылай күнделікті өмірге кіргізу мен ойымша өте керемет, және де бір жағынан сүйкімді әдемі көрінеді. Сол үшін осындай әшекелерді жасап жатқан ғажайып әшекелерге рахмет. Көптен көп рахмет, мен қатты қуаныштымын. Ал енді сабауға кеттім. Жарнамадан кейін қайта оралдық. Енді сендерге осы аптадық менде қандай сезімдер болды. Жалпы қалай өткені туралы айтайын. Менде сәрсенбі күні соншалықты жылы, көңілді, ашық, сондай керемет күн болды. Сол менің есімде қатты қалды. Айтпақшы, бүгін сенбі, сағат 8:28, мен үйде отырмын. Далада жаңбыр жауып жатыр, сондай керемет атмосферада отырмын. Сәрсенбі күні менде тек қана бір онлайн сабағым бар. Мен универге бармай ақ қойсам да болушы еді, бірақтан менен достарым штатив сұрады, сол үшін бардым. Және де оның өзі мені қуантты, себебі біреуден рахмет деген сөзді естігенде кәдімгідей қуанып қаласың. Және де менде бір адаммен кездесу болды. Мен құрғол бармаймын деп бір тәттілер апардым. Соның өзі мені қатты қуантты. Біз онымен тек қана 10 минут сөйлестік барып, соның өзі мені қатты қуантты. Сөйтіп күні бойы көңілді жүрдім. Одан кейін онлайн сабақта жаңағы мені мақтады. Менің тапсырмамның сондай жақсы жасалғаны туралы айтты. Сол да мені қуантты, бірақтан сол аппайдың келесі сабағында мен оның, ол осыдан бірнеше апта бұрынғы тапсырманы сұрап қалды да, ал мен оны жасамағанмын, сондықтан да ол кешегі мақтағанның бәрін, жарайды, сен түсіндіңдер деген ойда, менің қандай ағдайда болғанымды қатты ұялдым, бірақтан дәл сол кездегі сезімдерім сол жерде қалды. Мен сол күні сағат 5:00 үйге келдім да, үйде ешкім жоқ болған соң өз-өзімен шабытым ашылып, үй тазалап тастадым, үй шаруаларын жасап, тамақ жасадым. Сөйтіп кешке менде енді сабаққа отырайын деп жатқан кезде 1-2 сағат отырдым да, содан кейін өз-өзімен көзім жұмыла бастады. Жалпы тапсырманың не жайлы болып жатқан түсінбедім. Сондықтан да мен бүгінге осы жетеді дегенді айттым. Сөйтіп ұйықтап қалдым. Еліктен мен егер сол күні ол тапсырманы соңына дейін қазбала, биомен қазір жасаймын дейтін болса, мен оны ұзақ уақытқа созбаушы едім. Себебім дәл сол уақытта менде энергия таусылды, ештеңе істегім келмеді, және де мен оны қабылдай алмай жаттым. Сондықтан да мен оны келесіге қалдыра салдым. Мен солай келесіге қалдыру арқылы ертеңге деген энергиямды сақтадым. Егер де мен сол күні сол кішкентай тапсырманы
түсінбей жатқан кезімнен әр жақтан қарап, іздеп бір нәрселер қарайтын болғанда, мен сол күні де қатты шаршайтын едім, сондықтан да сол күні шаршағандықтан мен келесі күнімді де бір жақсы өткізе алмаушы едім. Сондықтан да мен сондай кейбір кездерде келесіге қалдыру дұрыс шешім деп ойлаймын. Сенде сондай келесіге қалдыратын уақыт болу үшін сен оны ерте бастауың қажет. Мен барлық тапсырмаларды ерте бастаймын және де бөлік-бөлігімен әр күні орындап жүремін және де әр күн сайын менде қайтсам болады, жаңадан идеялар келеді, сөйтіп ол тапсырманы одан да керемет қып жасаймын деген секілді. Бір күні 5 сағат отырып сол тапсырманы жасап тастаймын дегеннен менің сол дәл сол уақыттағы миымның жұмыс жасауы мүмкін оған келіспейтін шығар, иә. Сондықтан да барлығын уақытынан бұрын бастаудың осындай артықшылықтары бар. Дәл осы тақырыбымызға келетін бір нәрсені айтқым келіп тұр. Мен бұрын TED Talk дегенді тыңдайтын едім. Ол ағылшынша болатын. Ол көбінесе ораторлық сөйлеуге келеді, ол көбінесе подкаст емес, әлде подкаст ба, білмеймін. Ораторлық сөйлеу, спич, білмеймін. Дәл осы кезде мен сендерге бір сұрақ қойғым келіп тұр, ораторлық сөйлеу мен подкасттардың айырмашылығы не болуы мүмкін? Менің ойымша, ораторлық сөйлеуде көбінесе алдын ала дайындалады, бір концепциясы бар, өзінің ережелері бар. Бірақтан ораторлық сөйлеуді подкаст форматында шығаруға болады деген ойдамын. Өз ойларын жазып кеттіңдер дәл осы тақырып бойынша. Одан кейін мен не айтып жатқанымды есімнен шығарып алдым. Так, TED Talk-та мен бұрында осындай бір керемет ой түйінді өзіме алып алған болатынмын. Ол, яғни, мен ертең керемет жұмыс жасауым үшін бүгін көп жұмыс жасаймын деген секілді. Мен ертең жұмыс жасауыма уақыт болу үшін бүгін уақытымды пайдаланып жұмыс жасаймын деген секілді. Ол жерде three dimensional thinking туралы айтылды, бірақтан мен нақты білмеймін, себебі мен оны бір жыл бұрын тыңдадым. Дәл осы ойдың негізінде өз версиямды жасағым келіп тұр. Ол былай. Ертеңім ойдағыдай өту үшін ертеңімді бүгінде ойлаймын деп өз нұсқамды шығардым. Осыны өздерің талқылап көріңдер комментарийда. Және де сіздерге бір нәрсе айтқым келіп тұр. Осы подкастты тыңдап отырғандарыңды, қарап отырғандарыңды, немесе жай ғана скринін өздеріңнің историяларыңа салып қойсаңдар, мен қатты қуанышты болар едім. Және де пікірлеріңді комментарийда, историяда елмаса дайректке жазсаңдар да болады. Мен ашықпан, барлықтарыңды оқуға дайынмын. Сендермен бірге болған Кони Стади келесі подкастта кездескенше.